Ескі таным сенің бекер шашпау кейде адап бір-біріне бөтен Мәні сәні махаббатта бақыт адалдық там что-то такое сол өлең қатты ұнайды. Иә, бірақ негізі мақсаттар туралы қатты айқайлап айтуға болмайды ғой. Сол себептен де айтпай ақ қояйын. Сол Қытайға барып келгеннен кейін Қытайға көзқарасым қатты өзгерді. Негізі өте мынандай еңбекқор, стереотиптерден Жеке жиемді жұқартқан кескіндеме. Гипстан жасалған өзінше Pinterest'тен көріп алғанмын ғой идеяны. Ой, 2-3 күнде жасай саламын деп қайдағы 2 айға созылған жұмыс. Мен Хаяо Миядзакидің киноларын аниме деп қабылдамаймын. Произведение искусства. Анимеде көбінесе былай. Бірақ олардың Миядзакидің анимелерінде ондай емес. Сеніп сақта бақыт адалдықта өмірдің сәні мәні махаббатта қауіп суықтықта сөйлей берсе, сен өзің туралы айта берсең, сеніп сақта қолына ашылды, сен оны тыңдайсың, сосын осы жерде адамдар келгенде өмірдің мәлім сыры көңілін дұрсан екен деп осындай кітап сатып алған күшті кітап. Дин Нельсон Нью-Йорк Таймс деген журнал бар ғой. Сол жерде ол журналист болып жұмыс жасаған. Бай Симпсон Бай Си деген журналдың основателінің кітабы. Алсаңыз оқысаңыз болады. Менің ойымша өмірдің сәні де, мәні де барлығы махаббатта. Өзімізге деген, өмірге деген, тағдырмен бақталас, балаға деген, Құдайдың барлық алдын әлемге деген ақталас. махаббатта. Айта берейік. Менің есімім Қарлығаш Гончар, жасым 24-те. Осы қыш құмыра ісімен айналысып жүргеніме 8 жыл болды. Биге берген, домбыраға берген, сосын осындай сурет салудың үйірмесіне берген. Сосын бір күні осындай сазбалшықпен құмыра жасайтын үйірмеге жазды. Енді ең қатты ұнаған үйірме осы болды. Содан кейін Астана қаласында оқушылар сарайы бар, Момышұлындағы. Сол жерде мен негізі көптеген шәкірттерді тәрбиелегенмін. Қостанайда бір шәкіртім бар, өзінің шеберханасын ашқан. Алматыда сол бір шәкіртім бар, керамикалық зауытта жұмыс жасайды. Басқа да шәкірттерім әртүрлі қалалардан. Адамның өзіне байланысты. Кейбір адамдар 2 аптада тез үйреніп, әрі қарай алып кетуі мүмкін. Ал кейбір адамдар жарты жылдап оқыса да қиындау. Үйіңізде гончарный круг болса, сазбалшық алып, мысалға үйренген нәрсені үйге барып жасай берсеңіз, егер де практика көп болса, онда тез алып кетесіз, тез үйреніп кетесіз. Ал егер де мысалы тек осы шеберханаға келіп, 1-2 сағат отырып үйреніп, соны аптасына 2 рет келсе, енді кішкене ұзағырақ болады. Ал егер де үйіңізде басқа практика болса, онда оңайырақ. Негізі 1 айда жай ғана құмыра жасауды үйрендім. Бір құмыраны жасап алуды үйренсең, онда оңайырақ болады. Басында үйреншікті дизайнмен, сосын кішкентай құмыралардан бастайсың, сосын әрі қарай ол тәжірибеге байланысты. Қанша уақыт бойы сен күн сайын жасай бердің, мысалы оны 1 айдың ішінде, мысалы үлкен құмыраларды жасауды үйреніп алу мүмкін емес деп айтсам да болады. Күн сайын құмыра жасай беру керек, сол кезде шеберлігін арта береді. Шынымды айтсам, негізі өмірде орысша сөйлеймін, бірақ қазақша сөйлегім келеді. Астана болған соң достардың барлығы орысша сөйлейді. Ортам орысша, бірақ мен қазақша сөйлеген соң достарым да менімен қазақша сөйлеуге тырысады, бірақ мен де олармен қосылып орысша сөйлеп кете беремін. Әрине ұстанамын, балалардың қазақша сөйлегенін қалаймын. Сол себептен егер де мен күнделікті өмірде қазақша сөйлемесем, онда мен қалай балаларымды қазақ тіліне үйретемін?
Негізі шынымды айтсам, мысалға біздің Қазақстанның андай Жапон, Қытай елдер сияқты өздерінің тілдерімен, өздерінің мәдениетімен, мәдениеті бар ел болғанын қалаймын да. Ал менің елім сондай болу үшін мен өзімнен бастауым керекпін. Сол үшін де контентімді кішкене қазақша қылдырып жасаймын да, қызық болсын деп. Біздің кесеміз дайын болды. Қазір ішіне немесе сыртына осы шашпау проектіне орай қазір сурет салатын боламыз. Бір-екі сұхбаттан кейін соң 2 жыл бойы сұхбат бермей қойға. Казахстанская правдадан ана жерде бір газетім жатыр, сосын Атамекен, Хабар, осы 2 апта бұрын Массагеттен келіп кеткен журналистер. Қазір уже бере берем. Политикамен нетпесе болды, байланыспасам болды. Бастаған кезде мен Арбаттан бастағантынмын. Мастер-класстарым 700 теңгеден тұратын. Сыртта, далада анау набережный саябақ бар ғой. Сол жерде жартылай киіз үйлер бар. Сол жартылай киіз үйлерде далада сабақ беретінмін. Арбатта жүргенде өзім гончарный кругым болатын. Просто помещение алдым. Сосын Инстаграм жақсы жүре бастады. Инстаграм арқылы адамдар келді. 2019-2020 жылдары. Ол кезде осындай қышқымыра жасайтын шеберханалар болмайтын. Қала бойынша бір 2-3 ғана болатын шығар. Сол кезде жақсы жүргентін. Сосын адамдардың барлығы қуанатын. Астанада наконец-то осындай жер ашылып жатыр деп. Қазір уже толып жатыр қала бойынша. Енді қазір уже конкуренция бар. Үнемі жаңа нәрселер ойлап табып отыру керек. Еркінбек Сатыбалдыұлы деген кісі Қазақстанның Совет Союз художников Казахстана деген зат бар. Сондай одақта тұрады. Сол кісіден үйренген мектеп кезінде 10-шы сыныптан бастап. Ол кісі енді біраз нәрсеге үйретті, біліммен бөлісті. Содан кейін енді өзім Қытайға барып келдім, Ресейге барып келдім, Өзбекстанға бардым. Сол жерлерде өзім білімімді шыңдап, үйреніп. Қытайдан Фарфор қаласының астанасы бар. Диндичэн деп аталады қала. Привет из города Диндичэн. Диндичэн — это столица фарфора всего Китая, да и, пожалуй, на самом деле сейчас уже мировая столица фарфора. Қала. Ол жақта осындай мен сияқты гончарлар көп, сондай мамандар көп. Қышқымырамен айналысатын. Бірақ олар, мысалы, мен жасап жатқаным бұл қышқымыра. Олар фарфор жасайды. Бірақ техникасы бірдей да, негізі қышқымыра мен фарфордың. Айырмашылығы фарфор 1300 градусқа дейін күйдіріледі. Сосын фарфор қатты мықты болады. Мысалы, көбісі жақтырмайды ғой. Қытайдың ыдысы ма деп. Ал бірақ мен сол Чинчишенға барып келгенде, негізі барлығын өздері қолмен жасайды. Сосын сапасы өте мықты. Қытайдың жасайтын заттарына. Абай, Қытай деп айтса, көз алдыңызға сапасыз зат деп. Неге қарағанда? Керамикада мықты, бірақ керамика 1100 градусқа дейін күйдіріледі. Біздің фарфор андай әппақ болады. Сүт сияқты. Ал керамика қоңыр болуы мүмкін, ақ болуы мүмкін, түрлі түсті болуы мүмкін. Сосын фарфордың материалы сапалырақ. Және қымбат. Мысалы, көбісі жақтырмайды ғой. Қытайдың ыдысы ма деп. Ал бірақ мен сол Чинчишенға барып келгенде, негізі барлығын өздері қолмен жасайды. Сосын сапасы өте мықты. Қытайдың жасайтын заттарын. Ал Қытай деп айтса, көз алдыңызға сапасыз зат деп. Осы ыдысты шашпау жобасына арнап жасадым.
Менен сұхбат алғандарыңызға өте қатты алғысымды білдіремін. Сіздермен сұхбаттасқанға, сөйлескеніме өте қатты қуаныштымын. Сіздеріңізге сәттілік тілеймін, биік белестерден көріне беріңіздер. Шын ғой, өмірдің мәні, сәні, махаббатта.